Саламатсыздар ма, құрметті тыңдармандар, бүгін сіздермен менеджмент пәнінен видео дәріс өткіземіз. Бүгінгі қарастыратын тақырыптарымыз менеджментке кіріспе, менеджменттің дамуы және ұйым басқарудың объектісі және субъектісі ретінде. Менеджмент түсінігіне келетін болсақ, менеджмент ағылшын тілінде менедж деген сөзден шыққан, яғни басқару деген мағынаны білдіреді. Жалпы менеджмент түсінігіне келетін болсақ, оның көптеген анықтамалары бар, яғни 50-ден астам анықтамасы бар. Сонымен қоса менеджмент ағылшын сөзі, бірақ түбірі гректің манус деген сөзінен шыққан, яғни қол, күш деген мағынаны білдіреді. Ерте кезде, яғни аттың тізгінін ұстаушы адамдар осы қолбасшылар деп айтылған. Менеджмент басқару мағынасын білдіреді. Яғни анықтамалар өте көп. Сонымен қоса менеджмент термині басқару терминіне ұқсас болып келеді. Бірақ қазір басқару ұғымынан менеджмент ұғымы кеңірек болып келеді. Өйткені ол адамзат қызметінің әр түрінде қолданылады. Мысалы, автомобильді және басқа да неғұрлым күрделі техникалық жүйелерді басқару. Ал менеджмент термині ұйым деңгейіндегі әлеуметтік экономикалық процестерді, шаруашылық қызметті, жеке тұлғаны және қызметшілерді басқаруды сипаттайды. Көптеген ғалымдардың пайымдауынша мынандай сұрақ туындайды. Менеджмент ол бізде өнер ме, әлде ғылым ба? Яғни туа біткен қасиет пе, әлде оқып үйренетін қасиет пе? Менеджмент нақты басқару қозғалыстары жағынан кәсіпорын дамуы мен қызмет етуін қамтамасыз ететін адамдардың қоғамдық тәжірибесінің формасы болып келеді. Кәсіпорындарды басқарудағы жоғары дәрежесі өнер ретінде бағаланады. Менеджмент көп жағдай қағидаларға, теорияларға, принциптерге сүйеніп өнер ретінде қаралады. Менеджмент ұйымның басқаруы бойынша тәжірибелік қызмет негізінде пайда болған және оларды шешу амалдары бар басқару ғылымы деп те есептелінеді. Бұл пәннің ғылыми негізін тәжірибе арқылы жүздеген жылдар бойы жинақталған басқару туралы білімдердің сомасы және қағида, теория, принциптер, амалдар мен басқару формалары ретінде көрсетілген. Адамдардың өздік білімдерін аумағында 19-шы ғасырдың аяғында бөлініп шықты. Менеджментке 1-2 анықтама беріп кететін болсақ, бірінші анықтамасының бірі ол бізде менеджмент нақты басқару қозғалыстары жағынан кәсіпорын дамуы мен қызмет етуін қамтамасыз ететін адамдардың қоғамдық тәжірибесінің формасы. Және менеджменттің мағынасы ол материалдық, адам, физикалық және ақпараттық ресурстарды басқару болып келеді. Жалпы осы менеджменттің зерттеуіне көп үлестерін қосқан ғалымдар бар. Менеджменттің атасы болып Фредерик Уинслоу Тейлор есептелінеді. Біз оған қазір кейінірек тоқталамыз. Негізінен менеджменттің бір тұтас қағидасы жоқ. Бизнес пен менеджмент бойынша білім жүйесінің үш негізгі орталығы бар. Ол бізде ақш, батыс еуропа және жапония. Олардың ақшқа тоқталатын болсақ, дүниежүзіндегі басқару инфрақұрылымы ең ірі ел болып келеді. Тіркелген бизнес мектебінің американдық университеттер ассамблеясының сертификаты, бизнес пен басқару облыстарында 1300-ден жоғары бағдарламалары, оның ішінде 600 бизнес мектебі бар. 10 мыңнан астам кеңістік фирмалары қызмет етеді. 70 периодикалық шығармалары бар. Бизнестің үш сатылы білім жүйесі құрылды. Ол бізде бакалавр, магистр және философ докторы. Батыс Еуропаға келетін болсақ, Еуропада менеджерлер дайындаудың 300 орталығы бар. Магистрлік бағдарламалар өте жақсы дамыған. Әлеуметтік өндірістік пәндерді бизнес пен басқару аспектілерін халықаралық және сақтандыруды игеруге ерекше мән беріледі. Жапонияны алатын болсақ, Жапонияда тек қана 3 бизнес мектебі бар. Жетекшілерді фирманы өзі бизнестің әртүрлі аспектілерін ерекшелігін білу үшін, фирманы игеру үшін жоспарлы түрде міндеттерге ауыстыру арқылы, тәжірибе арқылы оқыту қағидасы негізінде дайындайды. Жапондық фирмаларда барлығы оқиды, жауапкершілік бөлімше жетекшісіне жүктеледі. Яғни оларда өмірлік жалдау жүйесі дамыған. Егер де барлық кәсіпорындарды алатын болса, көбіне басқарудың екі моделін қолданады. Ол американдық модель және жапондық модель. Екеуіне салыстырмалы талдау жүргізетін болсақ, американдық модель мен жапондық модельді
американдық модельде жеке адамға негізделген, яғни басшы өзі жұмыс жасайды, өзі шешім қабылдайды, мансап бойынша өзі жоғарылайды, яғни оның еңбек ақысы жоғары болады, ол тез дамиды, бір жұмыс орыннан екінші жұмыс орнына тез ауысады, яғни бұл бір жерде ұнамаса, екінші жерге бірден ауысып кетеді. Және егер де шешім қабылдаған кезде дұрыс шешім қабылдамаса, ол өзі жауап береді өзінің шешіміне. Яғни қалай тез жоғарласа, төмен түскенде де сол бағытта тез түседі. Егер де жапондық менеджментті алатын болсақ, бұл жерде бізде баяу жүреді. Яғни бір жұмысшы фирмада өмір бойы жұмыс істеп өтуі мүмкін. Яғни жылдың өзінің өмірін басында, тәжірибелік басында бастаған жолы бойынша сол зейнеткерлік демалысқа кеткенше дейін бір жерде істеп өтуі мүмкін. Яғни олар шешім қабылдаған кезде ұжыммен бірге қабылдайды, және жауап берген кезде де ұжыммен бірге жауап береді. Бұл бізде жапондық менеджменттің моделі болып келеді. Арман қарай, менеджменттің эволюциясына үңілетін болсақ, негізінен менеджмент бізде ғылым ретінде Америкада дамыған 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басында, яғни ол қайдан пайда болды Америкада? Жаңағы Англиядағы болған революциядан кейін, яғни жұмысшылардың көтерілісінен кейін американдық ғалымдар еңбек бөлінісін, жұмысшылардың еңбек күнін қарастыру керек, яғни олар 20 сағаттан артық жұмыс жасамау керек, 8 сағаттық жұмыс күнін жасау керек деген сияқты қағидаларды қарастырып, осы менеджментті ғылым ретінде дамыта бастаған. Бірақ менеджменттің негізгі белгілері оны ғылым ретінде қарастырғанша дейін ертеде пайда болған. Ерте, мысалы, Египетті алатын болсақ, жаңағы өздерінің пирамидаларын салған кезде қалай еңбекті ұйымдастыру керек, қалай жұмысшыларды ынталандыру керек деген сияқты қағидаларды қарастырған. Сонымен қоса Сократтың, Платонның көптеген еңбектері бар осы жаңағы менеджментке қатысты. Негізінен дәрістің басында мен айтып кеттім, менеджменттің негізін қалаған Тейлор деп. Яғни осы менеджменттің дамуына байланысты бірнеше менеджмент мектептері бар, соларға әрқайсына тоқталып кетейік. Ең бірінші пайда болған мектеп ол бізде ғылыми басқару мектебі, яғни 1885-1920 жылдар аралығында жұмыс істеген ол мектептің көрнекті өкілі жаңағы Фредерик Уинслоу Тейлор және Фрэнк Лилия Гилберт болып келеді. Классикалық мектептің негізін қалаушы болып Тейлор саналады. Тейлорға дейін еңбек өнімділігін жоғарылату қозғаушы күші пәндік принцип болды. Қанша жасасаң, сонша сома аласың. Дегенмен бұл амал 19-шы ғасырдың басында өзінің қызметін жойды. Өнеркәсіптің дамуымен қоса басқару осындай қарапайым негіздеме алды. Тейлор еңбекті жеке жұмысын өзін талқылау алмастыратын көптеген заңдар мен формулаларды, ережелерді шығаратын және статистикалық есеп өлшеу оларды қозғалысы арқылы тиімді пайдаланатын еңбекті ұйымдастыруды ойлады. Тейлордың пікірін орындаушы өндіріс процесін толығымен игеруге жағдай келмеді. Әсіресе ол үнемі өзгеріп тұратын қозғалыс. Осылайша ғасырдың басында басқарушының рөлі орындаушы не істейді, қалай істейді, қандай көлемде істеу керектігі туралы шешіммен негізделді. Осы классикалық мектептің басты негіздеріне келетін болсақ, ол біріншіден ғылыми менеджменттің әдістемесінің алғашқы фазасы жұмыстың мазмұнын талдау және оның негізгі компоненттерін анықтау болды. Жұмыс операциялары оның неғұрлым тиімді орындалуынан жетуге байланысты өзгеріп отырады. Келесі, бұл операциялар шығару нормалары құрылды. Жұмысшылардың өнімділігінің молаюы мен өндіріс көлемін өсуіне қызығушылықтарын ынталандыру мақсатында қолданылды. Жұмысшыларды оқытуға көп мән берілді. Басқару функцияларын жұмыстың нақты орындалуынан жоспарлаудан болуы. Басқару бойынша жұмыс бұл белгілі бір мамандық, бірақ өндірісті басқару жағынан қарастырылды. Яғни, қысқаша тоқталып кететін болсақ, басқарушы адам өзінің саласында бір маман болуы мүмкін. Бірақ оның тәжірибесі тек қанақ мамандығымен шектеліп қана қоймау керек еді. Яғни, ол адамдармен жұмыс жасай білу, адамдармен қарым-қатынас жасай білу, тіл табысу деген сияқты қасиеттері болу керек болды. Келесі мектепті қарастыратын болсақ, ол басқарудың классикалық немесе әкімшілік мектебі.
Яғни ол мектеп 1920-шы және 1950-шы жылдар арасында өмір сүрді. Өнеркәсіптің бұрқан дамуы классикалық мектептің ғылыми көзқарастарын әрі қарай эволюциясын ұйым туралы ғылым теориясында маңызды орын алды. Оның негізін қалаушы Тейлордың ойларын әрін қарай дамытқан ғылыми менеджменттің әкесі болып саналатын француз инженері Анри Файоль. Ол алғашқы болып менеджменттің толық теориясын жасаған адам, оның функцияларын, принциптерін анықтады, басқарудың жоғары деңгейінде теориясын дамытты. Келесі мектепті қарастыратын болсақ, ол бізде адамның қатынастары мен іс-әрекеттерінің ғылыми мектебі, мектептің жұмыс істеу қызметі ол 1930-шы және 1950-шы жылдар аралығында. Бұл мектептің көрнекті өкілдері Мэри Паркер Фоллетт және Элтон Мойо болып келеді. Белгілі бір даму кездерінен өткен классикалық мектеп өндірістің процесінің техникалық жағын өте жақсы игеріп, өзінің мүмкіндіктерін ауқымды дәрежеде жойды. Классикалық мектеп бірнеше ондаған жылдар өткен соң өзінің маңыздылығын жоғалтып алды. Бұл жағдайды бағалы олардың өз қарамағына алатын Жапония Тейлордың тек қана кейбір принциптерін қолдағаны туралы деректер айтты. Жапонияның басым стратегиясы мамандандыру емес, жан-жақтылық, өйткені ол Жапон фабрикаларындағы еңбекті стандарттау, мамандауға анағұрлым пайдалы. Сондықтан маманды міндет орнына қызметшілерді құруды басқару мақсаты қолданылады. Жұмысшы орын дайындық деңгейі мен еңбектің өнімділігін тәуелділігін зерттеу арқылы сол уақытта әйгілі жаңалық әкелген Элтон Мэйо осы бағытқа бастама жасайды. Мэйо жұмыс орын дайындық деңгейін күшейтті және өнімділіктің артуын бағалады. Сол кезде ғылым мақсатқа эксперимент жүргізуші жұмыс орнынан дайындық деңгейін азайтты. Дегенмен өнімділік дайындық деңгейі әсерінен өспейтіндігі орындаушыларға назар аудару күшінен екендігі туралы қорытынды жасалады. Бұдан кейін эксперименттер барысында жұмысшылардың жоғары еңбекақыға дұрыс адамдық қатынастарды қалайтыны туралы қорытынды жасалды. Яғни Тейлордың жасаған материалдық ынталандыру операциялары әрі қарай барған жоқ. Бұл жерден қандай қорытынды шығаруға болады? Яғни жұмысшыларға тек қана ақшалай түрде материалдық ынталандыру жасап қою ол аз болып келеді. Яғни жұмысшыларға не жасау керек? Біріншіден жақсы жұмыс орындарын жасау керек, ыңғайлы еңбек процесі жүретіндей. Егер де жұмыс орны ыңғайлы болып келетін болса, барлық заттар қол астында болатын болса, еңбек өнімділігі жоғары болады. Яғни бұл бізде адамдардың қатынасын жақсартуға негізделген. Мектептің басты негіздеріне айтатын болсақ, адамның фактордың рөлі мен маңыздылығын ұйымның тиімділігін негізгі элемент ретінде түсіну. Біріншіден. Екіншіден, іс-әрекет мотивациясы экономикалық күштермен емес, адам қажеттіліктермен анықталады. Үшіншіден, адамдарға өзінің мүмкіндіктерін ашуына көмектесу, оның негізінде адамның ресурстық жоғарылауы болып келеді. Және мектептің төртінші түрі ол бізде басқарудың қазіргі теорияларымен немесе көлемдік қадам. 1900 жылдан бастап қазіргі уақытқа дейін дамып келе жатқан мектеп Мэйодан кейін оны жалғастырған Дуглас Макгрегор болып келеді. Макгрегор орындаушының қызметін жұмыс орнында талдап, келесіні анықтады. Басқарушы орындаушының қозғалыстарын анықтайтын келесі параметрлерді бақылай алады. Біріншіден, бағынушы алатын тапсырмалар. Екіншіден, тапсырмалардың орындалу сапасы. Үшіншіден, тапсырмаларды алу уақыты. Тапсырманы орындау уақытын болжау. Тапсырмаларды орындау үшін қажетті құралдар. Бағыныштың алатын ережелері. Бағыныштың тапсырмаларды орындай алатын көз жеткізу. Өткізілген жұмыс үшін мадақтау мөлшері. Яғни бұл дегеніміз не? Басшы тек қана тапсырманы беріп қана қоймау керек. Сонымен қоса ол нені бағалау керек? Жұмысшы оны орындай ала ма, орындай алмай ма? Қандай уақыттың ішінде орындай алады? Яғни жұмысшыға тапсырманы берген кезде қандай уақыттың ішінде шектеу қою керек? Қаншама уақыт беру керек? Сонымен қоса сен сол жұмысты орындалуына қандай қажетті жағдайлар жасадың ба, жасамадың ба? Содан кейін барып жұмысын орындалуына байланысты ынталандыру жүргізу. 20-шы ғасырға дейін
жүйелік басқару жүйесіне байланысты сұрақтар ешкімді қызықтырмады. Дегенмен 19-шы ғасырдың басында Роберт Оуэн өзінің көп уақытын ұйымның мақсаттарына басқа адамдардың көмегімен жету мәселелеріне арнады. Қазіргі менеджменттің дамуына келетін болсақ, 20-шы ғасырдың 90-шы жылдарында менеджменттің дамуына үш үрдіс сипатталды. Біріншісі, басқару процесін механизациясы мен автоматизациясын басқару еңбегіне механикалық құрылғыларды, компьютерлерді, басқарудың қазіргі кезде қолданылатын құралдары, басқа да ұйымдастыру техникаларын енгізуді сипаттайды. Қазіргі кезде өндірістің материалдық-техникалық негізінің маңыздылығын білу және қызмет көрсету, өндірістің технологиялық факторын ұтымды пайдалану болып келеді. Екіншісі, басқарудың демократизациясы. Жұмысшылардың өндірісті басқаруға, өз ұсыныстарын беру, сапа үйірмелеріне қатысу, шешім қабылдауды ұжымдық әдісте өткізген уақытта менеджерлерге көмек беру арқылы пайда болады. Яғни демократизациялау дегеніміз ұжымның арқасында қандай да бір жаңашылықтар енгізіп, жаңа жұмыстың өнімділігін көтеру, тиімді шешімдер қабылдауға атсалысу. Және үшіншісі біздің менеджменттің интернационалдығы. Еңбекті мемлекет аралық бөлінудің өсуі себебін ұйымды басқарудағы интернационалдық фактор рөлінің күшеюін, сонымен қатар халықаралық бәсекенің ұшталуын сипаттайды. Бұл бізде менеджменттің ұйымдағы процесі. Яғни ұйымға келетін болсақ, ұйым дегеніміз не? Қандай да бір топ ұйыммен санасу үшін бірінші міндеттерге, талаптарға сәйкес болу керек. Ол біріншісі, осы топтың бөлігі деп санайтын кем дегенде екі адам болу керек. Яғни ұйым, ұйым болып есептелу үшін. Екіншіден, осы топтың барлық мүшелеріне ортақ болып саналатын кем дегенде бір мақсат болу. Егер де мақсат болса адамдардың алдында, адамдар сол мақсатқа жетуге тырысады. Үшіншіден, мақсатқа жету үшін бірге жұмыс істейтін топтың мүшелері болуы. Осы сипаттарды біріктіру арқылы анықтама аламыз. Ұйым дегеніміз ортақ мақсатқа жету үшін қызметтерді біріктірілген адамдар тобы. Ұйымдар бізде өз ішінде бөлінеді ресми және бейресми болып. Егер ұйым жоғарыдағы талаптарға сай болса, ол ұйым формалды болып табылады. Бейресми ұйымдар ресми ұйымдардың барлығы болады. Жетекші ретінде белгілі бір міндетті орын алады және бұл қызмет іс-әрекетін анықтайды. Бейресми ұйымдар бұл аяқ астынан шыққан топтар болып келеді, бірақ мұнда адамдар өзара байланысты болады. Күрделі ұйымдар болады. Бұл өзара байланысты мақсаттардың жиынтығынан тұратын ұйымдар. Ұйымдар формасы, мақсаттары, ұйымдық құрылымы бойынша ерекшеленеді. Сонымен қатар сипаттары бөлініп шығады. Төменде келтірілген ортақ қасиеттер табысқа, жетістікке жету үшін ұйымды не үшін басқару екенін түсінуге көмектеседі. Ұйымды басқаратын бізде менеджерлер болып келеді. Менеджер деген кімдер және олар не істейді деген сұрақ туындайды. Осыған жауап беретін болсақ, менеджерлер ұйымды басқаруды жүзеге асыратын маманды басқарушы. Басқару қызметіне әртүрлілік тән, сфераларда жетекшінің ортақ факторлары, ортақ қасиеттері бөлініп шығады. Басқару қызметін мән қысқаша мерзімділігімен, әртүрлілігімен орындалып отырған қызметін сипатталады. Менеджер жұмысының мазмұнын талдай отырып, Минцберг жетекшілерге ортақ қасиеттерді белгілеген. Яғни Минцберг бойынша менеджерлердің рөлін айтып кететін болсақ, ол біріншіден тұлға аралық рөлдер, яғни ол қандай басшы болады, яғни әлеуметтік құқықтық рөлі. Көш басшы, қолданыстағы жұмысшыларды ынталандыруға жауапты адам, яғни лидер адам. Сосын байланыстырушы. Адамдармен жұмыс жасайтын, яғни бір-бірін байланыстырып, жұмыс істеуге жетелеп отыратын адам. Ақпараттық рөлдер, ақпаратты қабылдау, яғни сыртқы ортадан ақпарат алу. Ақпаратты таратушы, ақпаратты сыртқа ортаға қайтаратын тасымалдайтын адам. Өкіл, жоспардан тыс ақпаратты таратушы. Шешім қабылдау барысындағы рөлдер. Кәсіпкер, жаңа жобаларды тауып құрастырады. Қателерді жоюшы. Қателерді жөндейтін, яғни пайда болған сұрақтарды шешетін адам. Ресурстарды бөлуші, маңызды шешімдерді қабылдайды. Яғни қазір ресурстардың шектеулі заманы дейміз, сондықтан қолда бар ресурстарды тиімді бөлу керек.
Келісімдерді жүргізуші, келісім жүргізуші жауапты адам. Менеджерлерді мынандай функциялары болады. Мәселені анықтау, мәселені шешу, персоналмен жұмыс жасау, сосын келісімдерді жүргізу. Негізінен менеджердің кәсіпорын ішінде атқаратын негізгі 5 жұмысы болады. Ол біріншіден жоспарлау, яғни жоспар жасау арқылы саясат пен мақсаттарды анықтайды, стратегияларды таңдайды, ресурстары қажетті, қажеттілікті анықтайды, яғни қаншама ресурс бізге қажетті өнім өндіруге. Сонымен қоса жоспарлар, жүйелер және процедураларды өңдеу. Екінші менеджердің атқаратын қызметі ол бізде ұйымдастыру, еңбекті біріктіру және бөлу, оның ішінде ұйым құрылымын құру, міндеттерді бөлу мен өзара қозғалыстарды қауымдастыру сұрақтарынан тұратын басқару функциясы. Яғни не? Құрылымды таңдау, жауапкершілікті бөлу, кім қандай жұмысты атқарады, яғни кімге қандай жауапкершілік жүктеледі, яғни кім қалай жауап береді өзінің қызметіне. Ресми ұйымды басқару және реттеу. Келесі менеджердің атқаратын қызметі ол бізде мотивация болып келеді. Мотивация дейміз, немесе ынталандыру, яғни еңбек процесінің ең үлкен қозғаушы күштерінің бірі болып келеді. Мотивация дегеніміз бұл жұмысшыларды мақсаттарға тиімді жетуге қозғау, яғни басқару, лидерлік, басқару стилі, бақылау, адамдардың жұмысы. Келесі жүргізетін процесс ол бізде бақылау болып келеді, яғни осы істеген істерге қарай бақылау жүргізіп, алынған нәтижелерді тексеру, яғни не істелінді, не істелінбеді, қандай қателіктер жіберілді, қателіктерді қалай жою керек, келесі жолы оны қалай болдыртпау, шығарылған өнімнің сапасы, істелген жұмыстың сапасы, қандай көлемде істелді, қандай ауытқулар болды, сол ауытқуларды қалай шешу. Яғни соңғы жүретін процесс ол бізде реттеу. Осылардың барлығын іске асырғаннан кейін менеджер, яғни басшы барлығын реттеп отырады. Осымен қандай қорытынды жасаймыз? Қорытындылай келе менеджер дегеніміз ол бізде басшы болып келеді. Қазір бізде менеджер деген сөзді кеңінен қолданыламыз. Жаңа мен айтып кеткенде, яғни ол бізде тек қана басқару емес, сонымен қоса реттеу, ұйымдастыру, қандай да бір ұйымды жетістікке жетелеу болып саналады.